Саламатсыздар ма, құрметті тыңдарман. Лекциямызды бастаймыз. Бірінші ретте жасты кезіндегі өзгерістер. Мен кафедра нанотехнология және металлургия кафедрасының аға оқытушысы, PhD доктор Сұлтанғазиев Руслан Бауыржанович. Дәрістің тақырыбы бірінші текті жасту, гомогенді, кристалды және ірікристалды дейінгі жастылар. Негізгі құрылымдық өзгерістер. Бұл лекциямыздың басты тақырыбы, басты мақсаты бірінші текті жастудың қандай түрлері бар. Ол бірінші текті жасту дегеніміз не? Бұл туралы өтеміз. Дәрістің жоспары гомогенді жасту кезіндегі негізгі құрылымдық өзгерістер, зиянды құрылымдық өзгерістер, құйылған және деформацияланған қорытпалардың құрылымы мен қасиетіне гомогенді жасытудың әсері, кристалға дейінгі жасыту кезіндегі қорытпалардың құрылымының өзгеруі. Күйдіруге әртүрлі болатын қыздың температурасы, бірінші көрсетіп отырғандай бұл толық күйдіру, екінші нормализация, үшінші толық күйдіру, төменгі температурада күйдіру болып саналады. Осы 500-900 градусқа көрсетілген 0 мен 1,5 пайыздық көміртегінің құрамымен. Енді мен қысқаша түсіндіре кетейін, қазір бір қысқаша айта кетейін. Олардың бастапқы жай күйіне және оның орындалу температурасына байланысты бірінші ретті жасту, гомогенизация, кристаллизация, қаттылық төмендеу және қалдық төмендеу. Олардың процентін қамтуы мүмкін. Жасудың бұл түріне тән ерекшелігі аталған процестер осы өңдеу кезінде қорытпалар фазалық түрінде альфадан гаммаға ауысу несі бар, тәуелсіз болады. Сондықтан бірінші ретте жасту фазалық түрлерінің температурасы жоғары немесе төменгі температураларда жүзеге асырылады. Өңдеудің бұл түрін бұл түрі оны орындалу температуралық жағдайына байланысты. Алдыңғы өңдеулермен жасалған химиялық немесе физикалық біртектілікті жойдырады. Болатты жасту деп қыздыру, белгілі температурада ұстау және жайлап салқындату арқылы болатты қалдық кернеген бос тұрақты құрылымын алу үшін қолданатын тиілмелі өңдеу операцияларын етеді. Болат бұйымдарының төменгі жасту мақсаты ішкі тегінде құрылымдағы әрекетті жою, кесу кезіндегі өңдеу қабілетін арттыру және келесі термиялық өңдеуді әзірлеу. Тепе-теңдік күйден ауытқуларды жою үшін бірінші текті жастудың келесі түрлері гомогенді диффузиялық кристалдануға дейінгі кристалдандырушы кернеуді азайтатын жасуды қолданады. Гомогенді жасту ең басты дендритификация салдарын азайту немесе жою болып табылады. Термиялық өңдеу диффузиялық жасту дендрит немесе кристалл шығыпликацияны азайту мақсатында негірленген болаттың құймалары ұшырады. Оқысымен өңделетін болаттың нәзік сынаққа қасиеттерге анизотропияға бейімділігін арттырады және шиферлік қабатты сынақ және флокендер ақ сопақ тақтар түрінде сынақта байқалатын ішкі жұқастықтар сияқты ақаулардың пайда болуына әкеледі. Дендрит ликвациясы негірленген болаттың иілімділігі және мен тұтқырлығын төмендетеді. Сондықтан құймалар мен ірі құймалар жиі гомогендеу немесе диффузиялық жасытуға ұшырайды. Диффузиялық жасыту кезінде қыздыру 1100-1200 градус Цельсий жоғары температураға дейін болуы тиіс. Өйткені бұл жағдайда болаттың құрылымы жеке көлемдерді теңестіру үшін қажетті диффузиялық процесті неғұрлым толық өтеді. Диффузия ұзақ уақыт бойы айтарлықтай төмендете отырып қатайдың басында ең қарқынды өтеді. Сондықтан көп мөлшерде қабыршақтың пайда болуы отын шығынын азайтып және пештердің өнімділігін арттыруды болдырмау үшін
ұстау ең аз әдетте 15-20 сағат болуы тиіс. Көптеген жағдайларда дендрит деформациясын азайту үшін арнайы диффузиялық жастырды өткізбейді, бірақ ыстық деформация үшін жоғарғы және ұзақ жоғарғы орындайды. Диффузиялық жастырды мөлшерлерінде үрі ыстық астық алынады. Бұл кемшілік кейіннен құйуды қысыммен немесе кейінгі термиялық өңдеу процестерін жойылады. Көміртекті болатын бірінші жас қажет температурасы аралығы. Өздеріңіз айта кеткенде бірінші гомогенді температура деген 1100-1200 градус арасында кездеседі. Екінші ірі кристалдану алдында көрсетіп кеткенде дәнді штрихтар, көрсетілген штрихтар мысалы. Диффузиялық гомогенді, мынандай сызықтар болатын болса, ол төменгі жасыту, тік сызықты болса, онда ішкі кернеулерді жою, ал ірі кристалды. Получается, бізде гомогенді диффузиялық көрсету, мынау ірі кристалды төменгі жасыту және ішкі кернеулерді құрту. Диффузиялық жасыту жағында басында кристалдық деформациясы бар, сом болат пен ірі кесек құймаларды химиялық құрамын бір қалыпқа диффузия жолымен келтіру үшін қолданады. Болатты 1050-1150 градусқа дейін қыздырады. Осы температурада 10-15 сағат тұрады және сосын кейін 600-550 градусқа дейін байыз салқындайды. Диффузиялық жасытудан болат түйіршігі өседі, бұл ақауды дефекті майда түйіршікке айналдырады. Қайыра жасыту, толық жасыту кезінде жойылады. Гомогендеуден өткен болаттың механикалық қасиеттері жоғары болады, әсіресе суды тұтқылығы артады. Ірі кристалдық жасыту деп болатты суық прокатты өткізіп, 680-700 градусқа созып немесе сұйықтай штамппен өткізіп және содан кейін оның салқындатуын айтады. Бұл температура болатқа салқын кейінде қысыммен өңдеуге дейін қасиеттерін қайтарып беруге жеткілікті. Негізінен ірі кристалдық жасыту деп ол суық деформацияның қыздыру түсіндіріледі. Кристалдың бастапқы температурасының жоғарғы болатта осы температураға дейін кейінгі салқындатумен өтеді. Бұл жасыту түрі жиі суық деформация операцияның арасында жапсырманы жою үшін аралық операция ретінде қолданылады. Бұл көлемді бойынша рекристализация қол жеткізуге және процесс уақытын қысқарту үшін жасыту температура рекристализациясын тап алдырған температурасын асады. Көміртекті болаттар үшін мысалға 0,2% көміртегі көбінесе суық деформацияға шығу, иліктеу, қалыпты созу, жасыту температурасы 680-700 градус алды өткенде, бұл жоғары көміртек түрленген бола тұрсын, калибшап, суықты созу, жасыту 680-700 температура цельсия кезінде 0,5-1,5 сағат бойы жүргізіледі. Ферриттің қайта кристалдануынан басқа болат жасыту кезінде цементтің коагуляциясы мен стерилизациясы өтуі мүмкін. Бұл ретте пластикалығы артады, бұл қысыммен өңдеуді жеңілдетеді. Суықтай алдарыңыз айтқандай, суықтай пластикалық деформ кезінде микрохолымдардың өзгеруі басында көрсетсеңіздер қандай температура солдан оңға қарай кетті. Сондай қоздыру кезіндегі микроқолдың қасиеттері өзгеру, деформация бірінші кристалды жинақтар кристалды. Ыстық өңдеуден кейінгі болат жиі ұсақ дәнге және қанағаттандырып микроқолдыңға ие, сондықтан фазалық қайта кристалдау қажет емес. Бірақ прокаттаудан немесе басқа да ыстық өңдеуден кейін жылдам суытудың салдарынан негірленген болаттар тепе-тең емес құрылымы бар сорбит
трастит, бинит, немесе мартин сит, және осының салдарынан жоғары қаттылық пайда болады. Металлургиялық заводтарда қаттылықты төмендету үшін сортты прокат 650-700 градус А1 нүктесінен бір шама төмен, кезінде 3-15 сағат бойы жоғары қозатылады. Және кейіннен салқындалады. Атылған температураға дейін қыздырылған кезде мартин сит және бейнит ыдырау процестері карбидтердің коагуляциясы болып, және нәтижесінде қаттылығы төмендейді. Көміртекті болаттарды кесу, тоқтау, түсіру немесе сөндіру үшін бөлмеге арналған жағдайды жоғарғы босатуға ұшырайды. Жоғарғы босату қаттылыққа талап етілетін мәндерге дейінгі төмендетіп және кесу арқылы өңдеу үшін оңтайлы микроғұрылым феррит және түйіршікті пластикалық перит қоспасы қамтамасыз етеді. Жоғары температура босатылғаннан кейін эффекті эктектоидты болат құрылымы перит пен периттің оқшаланған учаскелері болған кезде толықтастыруын көріп кесу арқылы жақсы өңделеді. Құрылымды еркін ферритті жабысып құралдың жиегіне жабысып бұйым бетінің сапасын ашамытады. Жылу берудің төмендетіп, сондықтан кесу жылдамдығы және құралдың төзімділігі төмендейді. Перетті айналысын ішінде байқалмайтын жоғары қоспалы болаттар үшін жоғары демалыс оларды қаттылығын төмендетуге мүмкіндік беретін жалғыз темекі өңдеу болып табылады. Қалдық кернеулерді алу үшін жасыту. Бұл жасыту түрі кесумен өңделген кейінгі құймалар, дәнекерленген бұйымдар, бөлшектер және тағы басқа үшін қолданылады. Онда бұрынғы технология операция процестерін бір келке емес салқындатып, бұттекте емес пластикалық деформация және тағы басқа қалдық кернеулер пайда болады. Қалдық кернеулер оны өңдеу, мысалы кесу, пайдалану немесе сақтау процесінде бұйымның өлшемдерін өзгеру, қабаттану және шылауын тудыруы мүмкін. Металл бөлігін алып тастау есебінен кесу кезінде қалдық кернеулердің тепе-теңдігі бұзылады. Ол бұйымның деформациясына келеді. Сақтау процесінде өлшемдердің өзгеруі олардың релаксациясы кезіндегі қалдық кернеулердің қайта бөлінуіне байланысты. Кернеуді алу үшін болат бұйымдардың жасын 160-700 градус температурада жүргізіледі. Кейіннен баяу салқындатылады. Мысалы дәлме-дәл станоктардың көптеген бөлшектері, жүріс бұрандалары, жоғары кернеулі үсті доңғалақтар, құрттар және де тағы басқа бұйымдар үшін негізгі механикалық өңдеуден 2-3 сағат ішінде 576 градус кезінде және тегістеу кернеуі үшін соңғы механикалық өңдеу деңгейінде 160-180 градус 2-2,5 сағат ішінде жасыту жиі өтеді. Дәнекерлеу кернеулерін алу үшін 650-700 градус кезінде жүргізіледі. Қалдық кернеулер жасытудың басқа түрлерін жүргізу кезінде де, мысалы фазалық қайта кристалдану бар кристаллизация әсіресе жоғары босату кезінде алынады. Ондай жасылдың біртекті қаттылығы келмейді, бірақ пластикалық қасиеттеріне көрсеткіш салыстырмалы зардың соғуын арттады. Көрсеттің қайта ірі кристалдану дегенде, мысалы температура өскен сайын көздерін көрсеттік көлінде топы дегеніміз бірінші ірі кристалдың бастапқы температурасы түбірдеген азықтың байқалатын температурасы болады. Сөйтіп келесі сіздерге сабағымыздың өзіндік бақылау сұрақтары, құрылым мен қасиеттерге пластикалық деформация беретін әсері, сұйықтай деформацияланған металды қыздыру кезіндегі микроқұрылымдардың қасиеттерін өзгертуі, металдардың қайта кристалдану температурасын анықтау, металдардың деформацияға дейінгі және кристалдану кезінде микроқұрылымдарды салу. Әдебиеттердің тізімі металл тану,
этнография. Рахмет, осымен лекциямыз аяқталды.